Елордамыздың учаскілік инспекторлары жүргізген тексеріс нәтижесінде бил бюджетке 30 миллион тенге табыс түсті. Тәртіп сақшылары ұйымдастырған шараясында заңсыз жалға берілетін 4000 пәтер анықталды. Бұл туралы қалалық полиция қызметінің басшысы шахар тұрғындарына есеп беру барысында хабарлады. Оның айтуынша, биыл тәртіп сақшылары қала төңірегінде 300-ге жуық тексеріс өткізіп, 10000 әкімшілік құқық бұзушылық анықталды. Қазір азаматтардың полицияға сенімі артқан, мәселен, 1500 адамның жіберген хабарламасы арқылы 3000-нан астам заң бұзу дерегі белгілі болды. В этом направлении надеемся на содействие КСК. Баспанасын заңсыз жалға берушілерді анықтау үшін бізге пәтер иелері кооперативтері мен тұрғындардың көмегі қажет. Егер халық белсенді болып, бізге дер кезінде тәртіп бұзушылықтар жөнінде хабарлап отырса, біз де оларды тыюға барымыз саламыз. Қазір полиция қызметкерлерімен бірге студенттер, мемлекеттік емес ұйымдар мен ішкі істер органдарының ардагерлері тығыз байланыста жұмыс істейді.